Жалғастырамыз. Қазақстанда коронавирустың таралуына жол бермеу жөндегі ведомствоаралық комиссиясы өңірлердегі эпидемиологиялық ахуалды бағылау матрицасын жариялады. 14 ақпандағы жағдай бойынша Шымкент жасыл аймақта. Нұр-Султан, Алматы қалалары, Ақмола, Қарағанда, Қостанай, Павлодар, солтүстік Қазақстан облыстары әлі де қызыл аймақта. Ал сары аймақта Алматы, батыс Қазақстан, шығыс Қазақстан облыстары тұрақтап тұр. Жасыл аймақта Ақтөбе, Атырау, Жамбыл, Қызылорда, Маңғыстау, Түркістан облыстары тұр. Шымкент қаласы да жасыл аймаққа енген. Осыған байланысты жаңа қаулы бекітілді. Кеше күнге жалпы 28 жағдай коронавирус инфекциясы тіркелді. Оның симптомы 14. 50% және симптомсыз 14 жағдай 50% құрап отыр. Ал енді сол ауырғандардың ішінде 18 жасқа дейінгі балаларымыз бізде 7 жағдай болып тұр. Сол 18 жасқа дейінгі ауырғандардың ішіндегі 14 жасқа дейінгі балаларымыз 91.2% құрап отыр. Аптаның дүйсенбі күнінен бастап біздер жасыл аймаққа түскеміз. Осы жасыл аймаққа түскеннен кейін бізде де жеңілдету шаралары қазір қарастырылған. Сол себептен бізде департамент тарапынан қаулы шығарылды. Шымкент қаласының бас мемлекеттік санитарлық дәрігерімен бірқатар нысандарға жеңілдету шаралары қарастырылған.